Армысыздар, эфирде Жасыл экономика бағдарламасы, студияда Мөлдір Доспаева. Бір темір тұлпар үшін 100 литр су, көлікті жуу үшін дәл осындай мөлшердегі су жұмсалады екен. Ал әрбір көлік жуу орталығында жылына 1 миллион 200 мың литрдей су шығындалады. Әрине, аз көрсеткіш емес. Алайда кейбір кәсіпкерлер әлеуметтік жауапкершілік танытып, бұл мәселені шешуде өз жұмыстарына озық технологияларды енгізуде. Яғни, бір көлікті жууға жұмсалған су қайта тазартудан өтіп, екінші мәрте пайдаланыла алады. Десе де, сұрақтың инновациялық шешімін тапқандар да бар. Бұл әдісте тіпті де судың қажеті жоқ. Судың да сұрауы бар. Бүгінде бүкіл әлемде ауызсудың тапшылығы сезіліп отырған ескерсек, ысырапшылдыққа жол беру біздің тарапымыздың жауапсыздық болар еді. Бүгінгі күннің басты мәселесін көлік жуу орталықтарының басшылары, яғни кәсіпкерлер де түсініп отыр. Жаз мезгілінде бұл бизнестегілердің қалталары екі есеге қампайды. Әрбір көлік жуу орталығында күніне орташа алғанда 40 машинаға қызмет көрсетіледі деп есептесек, кәрізге 4000 литр су ағылып кетеді екен. Шетелдік мамандар шам тозаңнан судың көмегінсіз құтылуға болатынын алға тартады. Олар бұл бағытта түрлі әдістерді енгізіп қойды. Бұл мен арнайы құрылғылардың арқасында темір тұлпарларды айнадай таза етуге болады. Дәл осындай технологиялардың бірін Азамат Келеусіз өз кәсібіне айналдырған. Автомойка без воды это новый. Көліктерді сусыз жуу бұл жаңа. Бұрын соңды елімізде болмаған технология. Жуу құрылғысы ешқандай із, лай, айғыз қалдырмайды. Көлік таптаза болып шығады. Бізге көлік жуу тұрағының басты тұжымдамасы ұнайды. Яғни біз суды шығындамаймыз, және қоршаған ортаға еш зиян келтірмейміз. Мұндай инновациялық құралдың литр 2 тонна суды үнемдейді. 250 мл жуу құралымен көліктің кузовы, салон, дөңгелегімен дискін тазалауға болады. Компания басшысының айтуынша, бұл құралдың құрамында биологиялық қоспалар бар. Сол себепті жуу құралын шашқан кезде қоршаған ортаға еш залал келмейді. Экологиялық жобаларды қолдауға 10 000 доллар. Осындай сомаға қоршаған ортаға қорған болып жүрген мектеп оқушылары ие болды. Әрине, бұл бағыттағы ең озық идеяларды жүзеге асыру үшін бұл қаражат бәлкім аздық етер. Десе де, жас жеткіншектер үшін бұл әрі қарай дамудың бірден бір амалы. Мүмкін күндердің бір күні осындай қолдаудың арқасында оқушылардың бірі өзінің тіпті бизнес жоспарын да жасап шығарар. Мектеп оқушылары не ойлап тапты? Олардың қоршаған ортаға қосар үлестері қандай? Суды жылыту үшін біраз электр қуаты қажет. Үйдегі суды жылыту құралына кететін шығынды есептегілі 9-шы сынып оқушысы Александр Киванец өз қолымен күн коллекторын жасап шығарды. Бұл құрылғыны мектеп оқушысы ескі тоңазытқыш құралдарының көмегімен жасаған. Бұған дейін 10 отбасы суды жылытуға 72 000 теңге жұмсаса, Александр енді жаңа құрылғы арқылы бұл көрсеткішті біраз төмендетемін деп үміттенуде. Деньги врученные мне. Ұтып алған қаржыны мен мектеп үшін күн коллекторын жасауға жұмсаймын. Себебі біздің мектеп өте үлкен. Жуырда бізде бала бақша ашылды. Мектепті жылы сумен қамтамасыз ету үшін көп электр қуаты жұмсалады. Егер күн коллекторын асхана үстіне орнатар болсақ, ыдыс аяқ, қол жууға ыстық су жетер еді. Алма Жексенбаева да өз жобасын білім алып жатқан мектебіне арнап отыр. Ол өз сыныптастары мен ауылдастарына көмір қышқыл газдарынан ада болатын таза ауа сыйламақ. Улы газдар бөлетін қазандық енді көзге көрінбейтін түтін технологиясы бойынша жұмыс істейтін болады. Ол өзінің бизнес жоспарын әкесімен бірігіп жасаған. Біз ең алдымен мұржадан шығатын түтіннің таза, мөлдір болу үшін не істеу керек деген сұрақ қойдық. Ол үшін арнайы фильтрларды орнатуға болады. Бірақ ауылдық жерлерде тұратын халық үшін қалталарына ауыртпалық түсіретіні анық. Сондықтан біз оның арзан шешімін таптық. Біз қолданыстағы қазандықтарға қосымша құбырлар орнатамыз. Осы арнайы құбырда су жылтылады. Ол буға айналып, мұржадан шығатын қара түтіннің ысын басады. Балалардың экологиялық бизнес жоспарын гранттық қолдау механизмі 8 жылдан бері жұмыс жасайды. Осы уақыт ішінде 90-ға жуық экологиялық жоба қаржылай қолдауға ие болды. Мұндай көмектен соң жобалардың 3-тен бірі әрі қарай дамиды. Ал әлеуеті мықтыларды жергілікті әкімшіліктер мен кәсіпкерлер қолдай бастайды.
Әрине, мазмұнына қараймыз ғой, таңдаймыз. Бізде мынандай альтернатива болған. Мысалы, бір-екі жеңімпаздар болады, бірақ олардың несі қаржы кішкене үлкенірек болады. Екінші альтернатива, біз 10-15 жобаларды таңдаймыз, ары қарай. Оларды балалар жұмыс жалғастыра. Сондай немен екінші вариантпен кеттік. Менің ойымша, ол мына осы алынған тәжірибені көп тарату үшін елге. Парниктік газдардың профициті мен дефициті. Өткен жылдың қорытындысы бойынша 12 отанды компанияда миллион тоннаға жоқ профицит тіркелді. Бұл соңғы деректер емес, қорытынды сандар мамыр айының соңында белгілі болады. Бүгінде квоталарды саудалау жүйесіне 178 кәсіпорын қатысып отыр. Сарапшылар қазақстандық парниктік газдар биржасында өсім болады деп болжауда. Ал егер Қазақстан жаһандық нарыққа енер болса, өнеркәсіпке салынар инвестиция да арттырылмақ. Квоталарды саудалау жүйесі Қазақстанда осымен екінші жыл жұмыс істеп келеді. Алғашқы жылдар тек сынақ ретінде қаралды. Сондықтан өндірістік мекемелерге ешқандай қосымша талаптар қойылмаған болатын. Жақында улы шығарындылар тонналарына деген айыппұл көлемі екі есе азайтылған еді. Сондай-ақ төлем мерзімі де ауыстырылды. Сарапшылардың айтуынша, егер бұл өзгерістер енбеген жағдайда, тауар биржасына қатысатын компаниялар белсенділігі жоғары болар еді. Алайда айыппұл көлемі нарықтағы улы газ тоннасының сомасынан әлдеқайда жоғары. Сондықтан кәсіпкерлердің қарқаларын кеңге салу әлде ерте. Мы считаем, что айыппұл көлемі 5 айлық есептік көрсеткіш. Бұл шамамен 37 евро. Бұл кәсіпорындар үшін ойлантарлық көрсеткіш. Дегенмен 2010 жылдың сынақ ретінде қаралғанын тағы да айта кеткім келеді. Барлық жүйе үшін. Сондықтан 14-15 жылдардан бастап жұмысқа білек сыбана кірсеміз. Мұнда айыппұл да, әкімшілік жазалар да қолданылады. Нәтижесінде карбон нарығындағы сауда операциялары қайта қалпына келіп, қатысушылары белсенділік таныта бастайды деп сенемін. Цемент зауытының директоры Мұртаза Бұлытай да парниктік газдар квотасымен саудалау жүйесін қолдап отыр. Кейбір компаниялар шығарындылар бойынша белгіленген лимитті әлдеқашан орындап қойған. Ал бұл олар үшін үлкен айыппұлдарға әкеп соғады. Сондықтан бұл бір жағынан тек қана заңдармен үркітіп қорқыту емес. Осы биржа арқылы экономикалық тетіктерді пайдалану арқылы кәсіпорындарды соған итермелеп отыр. Әрбір парниктік газ өндіретін кәсіпорын қазір біріншіден модернизация арқылы өздерінің линияларын жақсарту, көмір қышқыл газдарын өндіретін қондырғыларды жақсарту, азайту жағынан қаржы бөліп жатыр. Оған енді міндет айтпесе штраф. А штрафқа төлейтін ақшасы жаңа технологияға жұмсайтын ақшасынан 10 есе, 20 есе көп. Қазақстандық тауар биржасы халықаралық серіктестермен байланыстарын дамытып келеді. Мұндай бастама елімізге жаңа инвесторларды тартуы тиіс. Учитывая, что алдын ала жасалған мәліметтер бойынша энергия өндіретін компаниялардың 90%-на жуығы ескірген. Сәйкесінше осы салаға да инвесторларды тарту қажет. Себебі дәл осы кәсіпорындарда шығарылымдардың үлесі басым. Каспи тауарлық биржасы Еуропалық одақпен бірлесіп, квоталар саудасын ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Биржалық сауда нарығын дамытуда реттеуші заңнаманың болуы жеткіліксіз. Сондай-ақ қол уақыт талабына сай өзгеріп отыруға ыңғайлы болуы керек. Бұл жүйе өте күрделі, сондықтан сынақтан өту мерзімі ұзақ болуы мүмкін. Сарапшылардың айтуынша, жұмысты бүге шігесіне дейін зерттеу керек. Халықаралық мамандардың болжауынша, елімізде бұл сауданың аяғынан нық тұру мерзімі 5-6 жылдан кейін болады. Егер мемлекеттік деңгейде ауаға таралатын улы газдар көлемін азайтуға үлкен қызығушылық болып, жасыл экономиканы дамытып, оған инвестицияларды тарту белсенділігі артатын болса, онда нарық аясының кеңейетінін айтуға болады. Сәйкесінше, Қазақстан нарығы бүкіл әлемдік биржалардың жұмысына ілесе алады. Осындай экономикалық үрдістердің нәтижесінде өндіріске салынатын инвестициялар да көбейер еді. Бұл өз кезегінде энергия көздерін үнемдеуге бағытталған технологияларға қосымша инвестициялар тартады. Тиісінше мұның экономикалық әсері де ауқымды болуы тиіс. Сарапшылардың айтуынша, бүгінде нарық аясы географиялық тұрғыда кеңейіп келеді. Саудалау жүйесі Қытай, Корея, Камбоджа елдерінде белсенді дамуда. Америка Құрама Штаттарында да жергілікті нарықтар пайда бола бастады. Жасыл экономика бағдарламасы осымен тәмәм. Хабарымыздың электронды нұсқасын 24.kz сайтынан көре аласыздар, және әлеуметтік желілердегі аккаунттарымызды оқи отырыңыздар. Көріскенше.
Thank you.